Каспий маңы ойпатының солтүстік бөлігі. Осы жерде 1970-ші жылдардың бас кезінде қазақстандық геологтар мұнай мен газ іздеп сейсмикалық барлау жұмыстарын бастаған. Зерттеу жобасына қарашығанақ деген атау берілді. Табиғи газдың орасан зор қоры бар қарашығанақ мұнай газ конденсаты кен орны планетада бірегей кен орындарының қатарына кіреді. Кен орнындағы шоғырдың биіктігі 1420 метр, мұнай қабатының қалыңдығы 200 метр. Қалған қабаттардың құрамы газ және газ конденсаты. Геологтар параметрлік ұңғыманы жобалап іске қосты, ал 1979 жылы тамызда ұңғымадан газ бен конденсат шықты. Бұл оқиға газ конденсатының қоры бойынша әлемдегі ең ірі кен орны қарашығанақтың ашылған күні болып саналады. Технологиялық тізбекпен қарашығанақты Орынбор газ өңдеу зауытымен байланыстырып, ондаған мың текше метр көгілдір отын жөнелтілді. 90-шы жылдардың басында кен орнында ондаған ұңғыма іске қосылып, инфрақұрылым жасалды. Бірақ елдегі саяси және экономикалық жағдайдың қиындауына байланысты өндіріс бәсеңдеп қалды. Қарашығанақ пен Орынбор арасындағы байланыс күрделене түсті. Біз 80-ші жылдардың аяғы, 90-шы жылдардың бас кезінде Қазақстанда шамамен 22-24 миллион тонна мұнай өндірдік. Тәуелсіздіктің алғашқы 3 жылында мұнай өндіру көлемі 20 миллион тоннаға дейін төмендеп кетті. Қазақстанның тәуелсіздік алуы, мұнай-газ саласының дербес қалуы қарашығанақты пайдаланудың бұрынғы схемасын қиратып, тұрақты жұмыс істеу үшін қиындықтар туғызды. Бұрынғы серіктестер газды өзіндік құнынан төмен бағаға сатып алғысы келді. Шикізатты сатудан түскен қаражат жабдықтарды жөндеуге де жетпей, құрылғыларды апатты жағдайға алып келуі мүмкін еді. Кен орнына заманауи технологиялар қажет болды. Ал сол кезде оны алатын жер жоқ еді. Біз қарашығанақ сияқты біреге кен орнын егер алмадық, себебі онда технологиялық қиындықтар болды. Тіпті одақтық масштабта мұндай кен орындарын алған тиісті технологиялар болған жоқ. Қазақстанның алдында қарашығанаққа өзінің шынайы ауқымы мен сипатын, алпауыт және табысты мұнай-газ бизнесін құруға көмектесетін серіктес табу мәселесі тұрды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша шетелдік инвесторларды іздеу басталды. Біріншіден, ең әуелі инвестиция тартпай, ешқандай экономиканы қарастыру мүмкін емес. 92-ші жылы Қазақстан үкіметі қарашығанақ кен орнын одан әрі дамыту, игеру құқығына конкурс жариялайды. Айта кетсек, инвесторлар арасында конкурс жариялау Қазақстан үшін бұрын-соңды болмаған оқиға. Теңізде Шеврон компаниясымен табысты жұмыс істеуде оң тәжірибе жинақтаған ел басшылығы үшін болашақ инвесторларға өз талаптарын қоюға мүмкіндік берді. Бізге осылардың ішінен біреуін таңдау керек болды. Конкурсқа British Gas, Agip, британдық British Petroleum және норвегиялық Statoil сияқты алыптар қатысты. Нәтижесінде British Gas Eni-дің ұсынысы тиімді деп танылды. Себебі ағылшын-итальяндық альянстың газ кен орындарында мол халықаралық тәжірибесі болды. Сондай-ақ тиімді экономикалық ұсыныстар жасады. Біз келісім шартқа қол қойғанымыз үшін бірден 500 миллион доллар төлеу керек деп шарт қойдық. British Gas келісті. Технологиялық тұрғыда альянс кен орынды кешенді игеру жүйесін қабылдауды атап айтқанда, Ресей мен Батыс Еуропаның мұнай-газ өңдеу зауыттарына шикізатты құбыр арқылы жеткізіп, шикізатты дайын өнімге айналдырудың жаңа технологияларын ұсынды. Кез келген шетелдік компания жаңа елге келген кезде өзінің басқару жүйесімен келеді. Өндірісті басқару жүйесі, жобаларды басқару, кадрларды басқару, еңбекті басқару және қорғау жүйелері, қауіпсіздік техникасы, қоршаған ортаны қорғау жүйелері. Қарашығанақ жобасына барлық тараптардың үлестік қатысу шарттары туралы келіссөздер процесі ұзаққа созылды. Қатысушы компаниялардың мүдделері әртүрлі болып шықты. Шикізат жеткізілетін үшінші тараптың, Ресейдің өз мақсаты пайда болды. Жобаны тоқтатпау үшін 95-ші жылы тараптар өнімді бөлу туралы алдын ала келісім жасады. Аралық өнімді бөлісу туралы келісімнің негізгі міндеті кен орнындағы қауіпсіздік техникасын жақсарту болды. Оған баған аралық қысымы бар ұңғымаға күрделі жөндеу жүргізу, апаттық жүйені жетілдіру керек. Бұл келісімнің мақсаты кен орнын инвестициялау болды.
Алдын ала келісімге қол қойылғаннан кейін Қарашығанақта өндіру көлемін қалпына келтіру жұмыстары басталды. Инвесторлар жыл сайын ескі кеңестік ұңғымаларды жөндеуге 70 миллион доллардан астам қаражат сала бастады. Қарашығанақта өкінішке қарай көптеген сапасыз ұңғымалар бұрғыланды. Осы ұңғымалардың бәрі қиындай бастады. Апаттар бола бастады. Оларды жөндеу құны өте қымбат болды. Құны өте қымбат жөндеу жұмыстарын жүргізгенше, жаңа ұңғыманы бұрғылаған тиімдірек болар еді деген сияқты сын айтылды. Мәселе сол ескі ұңғыма жергілікті ландшафтқа экологиялық қауіп төндіретін, экологиялық міндеттерді шешу үшін тиімді жұмыс істеу керек болды. Қарашығанақ кен орнына ауқымды инвестиция салуға Қазақстан өнімді бөлу туралы түпкілікті келісім жасаған соң ғана кірісе алатын еді. 1997 жылғы қарашада көптен күткен оқиға іске асты. Президент Назарбаевтың АқШ-қа ресми мемлекеттік сапары кезінде АқШ вице-президенті Альберт Гордон қатысуымен тарихи құжатқа қол қойылды. Біз Вашингтонға бардық. Келісімді бірнеше күн дайындадық. Заңгерлер қарады. Біз техникалық жағын қарадық. Сауда және индустрия министрлігінің бизнес делегациясының құрамында жүріп, біз басқа да шетелдік серіктестермен таныстық. Өнімді бөлу туралы түпкілікті келісімге америкалық Texaco, италиялық Eni, британдық British Gas және ресейлік Лукойлдың басшылары қол қойды. 40 жылға есептелген келісім шартта Қарашығанақтың өнімін дүниежүзілік нарыққа шығаратын жаңа өндірістік объектілердің құрылысы қарастырылды. Қазақстан Қарашығанақ консорциумына кіруге білек сыбана кірісті, бірақ бұл идеядан бас тартты. Біріншіден, келісім бойынша республика өнімді бөлу үлесін онсыз да алып отырды. Екіншіден, келісімге қол қойған кезде Қазақстанның кен орнын дамыту үшін қаражат салуға инвестициялық әлеуеті болған жоқ. Біз 70% біздікі, ал 30% сіздердікі дедік. Бірақ 70% біздікі дегеніміз республиканың үлесі. Сондықтан оған келісімге кірудің қажеті жоқ еді. Өнімді бөлу туралы түпкілікті келісімге қол қойғаннан кейін 2 жыл ішінде Қарашығанақ кен орнын игеруге 1 миллиард ақш доллары салынды. 99 жылдың соңына қарай мұнай мен газ өндіру көлемі 2 есе өсті. Келісімнің шарттарына сәйкес жыл сайын Батыс Қазақстан облысының әлеуметтік инфрақұрылымын дамытуға тағы 10 миллион доллардан бөлініп отырды. Өңірдің әлеуметтік инфрақұрылымына жалпы алғанда 370 миллион доллар инвестиция бағытталғанын атап өткен жөн. Бұл қаражат денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет және спорт нысандарына жұмсалды. 20 жыл ішінде тұрғын үй кешендері, мектептер, балабақшалар, ауруханалар мен спорт ғимараттары салынды. 100-ден шақырым автожол салынды. Кен орнын пайдалануды кеңейтудің екінші кезең аясында жаңа жұмыстар жоспарланды. Ұңғыма алаңдарын жайластыру, электр станциясын, вахталық кент, автомобиль жолдарын салу. Сондай-ақ, газ конденсатын кешенді дайындау бойынша құрылыс. Сұйық көмірсутекті барынша мол өндіру үшін шетелдік мамандар газды кері айдау қондырғысын салуды жоспарлады. Бұл кен орнын жоғалтып алу қаупі болды. Конденсация болмай қалса, қанықтыру шегі шектеулі. Сондықтан газды қабат қайдау технологиясын қолдандық. Шын мәнінде мұндай технология алғаш рет қолданылды. 2003 жылы Қарашығанақты дамытудың екінші кезеңінің объектілерін пайдалануға беруге дайындық жұмыстары басталды. Газды кешенді дайындау қондырғысына шикізат ондаған өндіруші ұңғымалардан беріледі. Онда ол 3 фазаға бөлінеді. Газ фракциясының бір бөлігі сығымдау алдында кептіру желісіне түседі. Онда газ құбырлармен тасымалдау үшін дайындалады. Компрессорлар газдың басқа бөлігін айдау ұңғымалары жүйесі арқылы резервуарға қайтарады. Өңдеу кешенінен келіп түскен сұйық көмірсутек Қарашығанақ, Үлкен Шаған, Атырау құбырына айдалады. Әрине, бұл өндіріс технологиясының қарапайым сипаттамасы. Циклдың толық сипаттамасын тек техникалық дайындалған мамандар ғана түсінеді. Екінші кезеңінің қуаттарын іске қосу газ конденсатын өндіру көлемін 2004 жылдың өзінде ұлғайтуға мүмкіндік берді. Осы уақыттан бастап Қарашығанақта сұйық көмірсутек өндірісінің деңгейі жылына 12 миллион тоннаға жетті.
Бірақ екінші кезеңнің басты міндеті өткізу қабілеті жылына 12 миллион тонна Ақсай үлкен шаған Атырау құбырын салу болды. Бұл тармақ қарашығанақты Каспий құбыр консорциумы жүйесіне қосу үшін салынды. Мұнай Каспий құбыр консорциумы құбырымен Қара теңіздегі Новороссийск портына жеткізіледі. Қарашығанақ мұнайы Каспий құбыры консорциумынан басқа Транснефт жүйесі арқылы Атырау-Самара құбырымен Еуропаға экспортталады. Осы бағыт халықаралық нарықта конденсаттың жоғары құнымен қамтамасыз етеді. 2003 жылы Қарашығанақ іске қосылып, алғашқы конденсат Каспий құбыры консорциумы арқылы әлемдік нарыққа шыққан кезде біздің жолымыз болып, дәл осы жылы мұнай бағасы 100 доллардан жоғары көтерілді. Мұнайдың бағасы 140 долларға жетті. Яғни құбырды салып жатқанда бәрі арзан болып, мұнай өндіруді бастаған кезде баға көтерілді. Қарашығанақ дәл уақытта басталған сәтті жоба болды деп ойлаймын. Экспорттық ағындарды әр тараптандыру өндірісті ұзақ перспективаға кеңейтуге мүмкіндік берді. Қарашығанақ Каспий құбыры консорциумына қосылған кезде қатарлас Қарашығанақ сұйық көмірсутегін Самараға жөнелту жөніндегі меморандум қабылданады. Яғни дәстүрлі экспорт бағыты Қарашығанақ Орынбор сақталады. Орынбор газ өңдеу зауыты мен Қарашығанақ кен орны бірлесіп жұмыс істейді. Газды кәдеге жарату керек. Оны кәдеге жарату үшін газды тауарлық түрге дейін өңдеу қажет. Ең жақын орналасқан газ өңдейтін зауыт Орынборда. Қарашығанақ консорциумы Орынбор газ өңдеу зауытының арқасында газ өндіру көлемін айтарлықтай ұлғайтты. Бұл Ресей Федерациясы мен үкімет аралық келісім жасасқаннан кейін сондай-ақ құрамында Қазросгаз Қазақстан-Ресей компаниясы құрылған Газпром мен ынтымақтастықтың арқасында жүзеге асырылды. Бұл газ өңделеді. Сосын біз Газпром мен Қазмұнайгаздың тепе-тең негізінде құрылған бірлескен компаниясы Қазросгазбен бірлесіп газды сатамыз да қалыпты жұмыс істей береміз. Сарапшылық қоғамдастықта Қарашығанақта меншікті газ өңдеу кешенін салу туралы мәселе жиі-жиі туындап отырады. Бірақ бұл жобаның экономикалық тиімділігі туралы сарапшылардың пікірі әртүрлі. Қазақстан өзінің тәуелсіз өңдеу кешенін салғысы келеді. Яғни, бұл мәселе саяси сипатта. Сондықтан мұның қалай шешілетінін күтеміз. Қазақстан осындай зауыт салады деп ашық мәлімделіп те жатыр. Бірақ мұның қаржы жағы тым ауыр. Қасымызда Орынбор бола тұра және Қазросгаз компаниясын құрып, өзіміз қол жеткізген барлық уағдаластықтар бола тұра, Қарашығанақтың жанынан газ өңдейтін зауыт салу ақылға қонымсыз. Осы жақтарында ескеру қажет. Зауыт салу жұмыстың бір бөлігі ғана. Бүкіл Ресей арқылы Еуропаға баратын құбыр салу қажет. Ол мүмкін емес. Сол себепті Газпром айтты, менің құбырларым тұрғанда оның не қажеті бар? Осы құбырды пайдаланайық. Яғни Газпром өзінің Орынбордағы қуатымен өзінің газ транспорты жүйесін ұсынды. Ал Қазмұнайгаз немесе Қазтрансгаз Қарашығанақ газын сатып алып, шикізатты тасымалдайды. 2007 жылы Қарашығанақ мега жобасы салынған барлық инвестицияларды қайтарып, акционерлерге дивидендтер әкеле бастады. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының Қарашығанақ Petroleum Operating акционерлерінің құрамына кіруі туралы мәселе көтерілді. Нәтижесінде Қазмұнайгаз консорциумының 10% үлесін 2012 жылдың маусымында сатып алды. 2010 жылдың ортасында Қарашығанақта газды кәдеге жарату көрсеткіші 99,9%-ға, яғни әлемдік класс деңгейіне жетті. Кен орнында атмосфераға зиянды микробөлшектердің шығарылуын болдырмайтын жасыл жанарғы технологиясы қолданылады. Табиғатты қорғау қызметіне 380 миллион доллар инвестиция салынды. Кен орнын игеру барысында заманауи технологиялар кеңінен қолданылады. Олардың арасында көлденең бұрғылау әдісі де бар. Қазір көлденең ұңғымаларды бұрғылау жалғастырылып жатыр. Бұл ұңғының бойымен тік қарағанда 1,5 шақырымға жетеді. Бұл әдіс мұнай өндіру көлемін арттырады. Қарашығанақ сәтті жобалардың бірі. Ол барлық жағынан. Техникалық жағынан, саяси жағынан,
экономикалык, экологиялык тургудан өтө сәтті жоба. Карашыганактан тіпті бір шелек күкірт шықпайды. Технология өте сауатты ұйымдастырылған. Яғни, зауыт мінсіз жұмыс істейді. Ол қоршаған ортаны ластамайды. Консорциум жергілікті қамтуды 50%-ға өсіріп, қазақстандық тауар өндірушілерге қолдау көрсетіп отыр. Ұзақ мерзімді келісім шарттар шеңберінде технологиялық жағынан күрделі өнімдер, сепараторлар, шағын электростанциялары, трансформаторлар сатып алынады. Тіпті бұрғылау қашаулары Қазақстанда өндіріледі. Жергілікті адамдарға тәжірибе мен білім беру, жаңа технологиялар әкелу. Жергілікті қызметкерлерді осы жабдықпен жұмыс істеуге үйрету менің инвестор туралы түсінігім осындай. Это понимание инвестора мое. То, что мы... Біздің дүниежүзіне танымал бірінші класты компания болып қалыптасуымыз мемлекеттің шетелдік инвесторларды тарту туралы шешім қабылдауының нәтижесі. Қарашығанақта 4000 қызметкер еңбек етеді. Олардың 77% қазақстандықтар. Қазақстандық жоғары оқу орындарының түлектерін оператор, техник, механик, электрик, инженер, бұрғылаушы және аудармашы мамандықтары бойынша кәсіптік даярлау бағдарламасы іске асырылып жатыр. Қазақстандық мамандарды оқытуға 280 миллион доллар инвестицияланды. Жалпы алғанда кен орнын игеруге 29 миллиард доллар инвестиция салынып, 227 миллион тонна газ конденсаты өндірілді. 97 жылдан бастап ел бюджетіне 37 миллиард ақш доллары түсті. Шетелдік компаниялар жұмсаған барлық шығындар ақталды. Қазір Қазақстанға таза пайда түсіп жатыр. Қарашығанақта конденсатты өндіру көлемі 2 миллионнан 12 миллионға дейін көтерілгенін өз көзімізбен көрдік. 6 есе өсті. Бұл мақтаныш етуге тұрарлық нәтиже. Ел басшылары мұнайды табысты өндіріп және өндірісті кеңейте отырып, ресурстарды өндіру көлемін ұлғайту қажеттігін түсінеді. Геологиялық барлаушылар Қазақстанның теңіздегі кен шоғырлары құрлықтағыға қарағанда көп екенін қысыру кезінен бастап білді. Ол 4,5 миллиард тонна мұнай эквиваленті деп бағаланды. Егер ұлғайтылатын болса, Каспий бассейні жағына қарай ұлғайту керек. Мұнайшылар болжамдалған мұнай көлемі одан да мол болатынын, өздерінің көптеген қиындықтарға тап болатынын білген жоқ. Бірақ бұл кезде Қазақстанның мұнай дәуірінің жаңа кезеңі басталып кеткен еді. Каспий теңізінің түбінде ғаламат үлкен кен орны бар екенін біз білдік. Оны игермеу дұрыс болмас еді. 93 жылы ел басшылығы сала үшін ұзақ мерзімді перспективаны Каспий қайраңын игеруді қолға алды. Бірақ кеңес одағы ыдырағаннан кейін Каспий маңы мемлекеттерінің теңіз шекараларын келісу қажет еді. Әрине, ол үшін Каспий теңізі қайраңының аумақтарын заңдастыру қажет. Бұл мәселені шешудегі саяси астар қайраңды игеру бойынша жобаның тәуекелдерін үлкейтті. Бізбен Ресейдің, Түркменияның, Әзербайжан мен Иранның арасында шекара мәселесі қаншалықты деңгейге шешілгені бізге белгісіз болды. Бұл біршама тежеуішті факторды туғызды. Аумақтық мәселеден басқа мәселелерді жеткіліктеді. Мамандар мұнайдың өте тереңде жатқанын білетін, бірақ оны қалай өндіреді? Күрделі тау-кен геологиялық жағдайлармен күресу үшін жаңа технологиялар мен миллиардтаған инвестициялар қажет болды. Қазақстанда мұнай-газ саласының 120 жылдан астам тарихы бар. Бірақ соған қарамастан Қазақстанның қайраңдағы кен орындарын игеру тәжірибесі болған жоқ. Қазақстан министрлер кабинетінің қаулысымен Қазақстан Каспий Шельф мемлекеттік компаниясы құрылады. Компанияға алдыңғы кезеңде жинақталған теңіз геологиялық зерттеулерінің барлық материалдары берілді және шетелдік серіктестерді табу міндеті қойылды. Ол уақытта Қуандықов геология министрінің орынбасары болды.
Мен оны өз жағымызға тартып алдым. Оған Қазақстан Каспий Шелф компаниясын басқаруды тапсырдым. Қазақстан Каспий Шелф басшылары жұмысты трансұлттық компаниялардың штаб-пәтерлерінде кен орнының презентациясын жасаудан бастады. Біз Хьюстонда роуд-шоу деп аталатын алғашқы іс-шараны өткіздік. Біз Қазақстанда Каспий теңізінің қайраңын игеру бағдарламасы әзірленіп жатыр деп жарияладық. Ол жақтан Лондонға бардық және қайраң туралы тағы да жарияладық. Там тоже объявили. Менің ойымша, бұл жаңалық бәріне бомба жарылғандай әсер етті. Жобаға қатты қызықты. Компаниялар кезекке тұра бастады. Шетелдік компаниялар онда жатқан қорлардың көлемін білетін. Сондықтан ірі-ірі құрылымдардың қызығып отырғанына таң қалған жоқ. Қазақстанның Каспий теңізінің қайраңын игеруге кірісіп жатқаны жаңалық болды. Қазақстан мен бірінші болып Америкалық Мобил компаниясы ынтымақтастық туралы шарт жасасты. Мұнай алыбымен жасалған мәміле инвестициялық қауымдастықтың Қазақстанның Каспий қайраңындағы перспективаларға назарын күшейтті. Теңіздегі мега жобаға қатысуға ниеттеніп отырғаны туралы 50 шақты шетелдік компания мәлімдеді. Сол уақытта жұрт шуласып, абыр-дабыр болып жатты. Қазақстан теңізде жұмыс істегелі жатыр. Жұмысты қалай жүргізбексіздер? Сіздерде бірде-бір маман жоқ қой. Сіздерде не жабдық жоқ, не тәжірибе жоқ. Қалай жұмыс істемексіздер? Біз бағдарлама әзірлеп жатырмыз. Ол туралы кейінірек мәлімдейміз дедік. Іріктеп алынатын серіктестердің санын 5-6-дан асырмау туралы шешім қабылданды. Қазақстан Каспий Шелф компаниясына Каспий қайраңының қазақстандық бөлігін игеру бойынша бағдарлама құру міндеті жүктелді. Бірақ жобаның әрбір қадамы ауқымды қаражат салуды талап етті. Мұндай қаражат мемлекеттік компанияда болған жоқ. Компания мемлекеттік болғандықтан ел бюджет арқылы қаржыландыру тиіс еді. Мен энергетика министрінің орынбасары және Қазақстан Каспий Шельф компаниясының президенті қызметіне тағайындалдым. Ақша бөлінбейтінін мен түсіндім. Маған адамдарды тарту керек қой. Ақша жоқ. Оны қайдан алам? Басқа мұнай елдердің тәжірибесіне сүйеніп, капиталы бар компаниялар кіретін халықаралық консорциум құру қажеттілігі туындады. Консорциум жылдам құрылды. Өте түсінікті. Өркениетті шарттармен бірлескен қызметтердің қағидаттарына қол қойылды. Біз бұл консорциумның интернационалды болғанын қаладық. Яғни онда әртүрлі елдердің өкілдері болды. Қазақстан Каспий Шельф деген бірдей атаумен 93 жылы құрылған халықаралық консорциум жобаны қаржыландыру мәселесін жылдам шешеді. Бірінші шарт. Шетелдік мүдделі компаниялар. Қарапайым тілмен айтқанда, кіру билетін төлеуге тиіс болды. Яғни, олар консорциумға болашақта қатысу үшін алғашқы жарнаны төлеуге міндетті болды. Біз әрбір компания, егер қайраңды игеретін бірлескен компанияға қабылдайтын болсақ, 300-400 миллион доллардан салым салуға тиіс деген шарт қойдық. 300-400 миллион долларов. Барлық қатысушылардың өзара үлестері тең, сондықтан бірде-бір компания жетекші рөл атқара алмайды. Қазақстан Каспий Шелфке көшбасшы операторды таңдау қажет болды. Біз шетелден келген қандай да бір компанияға әртүрлі елдерден жиналған компаниялар қауымдастығын басқартып қою дұрыс болмайды деп ойладық. Басқару үшін өз қолына алатын бір нейтралды компания қажет болды. Мұндай нейтралды компания дәрежесінде біз өзіміз ғана боламыз деп түйдік. Біздің ұсынысымызды қолдаған жалғыз-ақ Statoil болды. Statoil-дың өкілі бізбен келісті. Неге? Ол бұлай деді. 60-шы жылдары бізде дәл осындай сарауыз балапан болдық. Ештеңе білмейтін біз. Олар шетелдік компанияларға, Қазақстанға қолдау көрсетейік дегенін бізге кейіннен айтып берді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Осы жобамен айналысқан бір топ мамандарға өте ауыр міндеттер жүктелді. Дегенмен, шетелдік компаниялардың атынан жұмыс істеген адамдармен тіл табыса білді. Тәжірибе жоқ, білім жоқ. Бірақ білсем, үйренсем деген құлшыныс болды. Біз адамдарды жұмыс барысында іріктеп алып отырдық. Олардың мансабын өсіру жоспарын да іле-шала құрдық. Бірнеше адамды дереу оқуға жібердік. Қазақстан Каспий Шельфтің алғашқы басшыларының құрамында ағылшын тілін бірнеше адам ғана білетін.
бәрі жүре үйренді. Бұл менің жеке тәжірибем. 94-96 жылдар аралығында Каспий консорциумы сейсмикалық барлаудың ұзақтығы бойынша ең қысқа және әлемдегі ең көлемді бағдарламаның бірін орындады. Айтпақшы, біз 100 000 шаршы шақырымнан астам, 12 500 шақырымнан астам сейсмикалық аймақта зерттеулер жүргіздік. Бұл аса ауқымды жұмыс. Ол сол уақытта жалпы планетада жүргізілген ең үлкен жұмыс болды. 1995 жыл және 1996 жыл жұмыс барлық аймақтарда қарқынды жүргізілді. Солтүстікте де, таяз суда да, транзиттік аймақта да, терең теңіз аймағында да. Сейсмикалық жұмыстарды жүргізу үшін батыстық сейсмикалық компаниялар тартылды. Олар мұнда өз жабдықтарын, технологияларын әкелді. Сөйтіп, 97 жылы біз қайраңдағы жұмысты толығымен аяқтадық. В 97 году мы завершили полностью работу на шельфе. Сейсмикалық барлау сатысындағы инвестициялар 200 миллион доллардан асты. Оның 20 миллионы әлеуметтік инфрақұрылымды дамытуға және тағы 6 миллионы қазақстандық кадрларды даярлауға жұмсалды. Инвесторлар қазақстандық қайраңда жұмсалатын жалпы шығын 160 миллиард долларды құрайды деп есептеді. Каспий қайраңын игеруге жұмсалатын қаржылық шығындардың едәуір бөлігін экологияны қорғауға бағыттау жоспарланған болатын. Табиғи ортаны зерттеу жұмыстарына сейсмикалық барлауға қарағанда көбірек көңіл бөлінді. Қазақстандық теңіз секторының экологиялық сезімталдығының картасы жасалды. Қарсы болғандар көп болды. Неге дейсіз ғой? Біріншіден, Каспий теңізі ежелден балығы мол теңіз болып саналатын. Әлемдегі бекіре тұқымдас балықтардың 90%-ға жуығы Каспий теңізінде болған. Біз жасап жатқан бір бағдарлама бар. Бұл Каспий ит балығының айналасындағы биологиялық, физикалық ортаны зерттеу бойынша жұмыс. Бұл ел деңгейіндегі жануарлардың маңызды түрлерінің осы популяциясын сақтау үшін не істеу керек деген белгілі бір тұжырымдар мен ұсыныстар жасауға мүмкіндік береді. Каспий теңізінің қайраңын игеру экология мәселесімен байланысты болды. Тіпті қауіпсіздік аймағы туралы қаулы да қабылданғанын білесіз. Осы қауіпсіздік аймағы дәл мұнайдың экологияға әсер ететін аймағында болды. Президент Назарбаевтың тапсырмасы бойынша консорциум алғаш рет Каспийдің жай-күйі зерттелген бір тұтас карта жасай отырып арнайы экологиялық бағдарламаны іске асырды. Шығарындылар нөлдік деңгейде болу қажет екені түсінікті болды. Осыған сәйкес жобаның да құны қымбат. Мұның себебі біз жай ғана мұнайдың төгілуі ме, әлде экологияға зиян ба, тіпті жобалайды алмаймыз. Кейіннен Қазақстан теңізде мұнайдың төгілуінің алдын алу жөніндегі ұлттық жоспарды бекітеді. Сондай-ақ ерекше қорғалатын аумақтар туралы заң қабылдайды. Ол солтүстік Каспийдің шығыс бөлігінің акваториясына мемлекеттік қорық аймағының мәртебесін бекітіп береді. 1995 жылда келіп жетті. Сол жылдары сыртқы істер министрі болған Қасым Жомарт Тоқаев былай деп есіне алады. Қазақстан Каспий шельф қатысушылары Каспий теңізінің қазақстандық секторының аумағын құрылымдауға кіріскен кезде Ресеймен арада шиеленіс туындады. Теңіз шекарасы әлі жүргізілмеген болатын және Мәскеу дауды тоқтатқан жоқ. Ресейлік Лукойл сол кезде солтүстік Каспийдің батыс бөлігінде зерттегенін айта кеткен жөн. Ол үшін көптеген елдердің мол тәжірибесін зерттедік. Shell, Total, Аджип компаниялардың заңгерлері, олар көптеген елдерде жұмыс істеген. Бізге позицияны әзірлеуге көмектесті. Сондықтан кейін дау туындаған жоқ. Біз жасаған зерттеулер, өзіміз деп тапқан құрылымдар, біздің жер қойнауын пайдалану бойынша құқықтарымыздың периметріне толық кіру үшін, оларды барынша қорғап қалу үшін мемлекетіміздің қандай келіссөз позициясын ұстану қажет екенін анықтап, ұсыныс жасау қажет болды. Шекара бойынша бірдей қашықтықта ұстану қағидаты бізге ұнады. Осы біз атқарған жұмыстардың бәрін Қасым Жомарт Тоқаев бірінші болып көрді. Осы карталарды алып келіп, оған баяндама жасағанымыз есімде. 96 жылдың наурыз айында қазақстандық тарап теңіз түбін және жер қойнауын бөлуді ұсынды. Борис Ельцин Алматыға ұшып келді. Екі елдің президенттері Каспий бойынша бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Ресей Қазақстанның мұнай-газ ресурстарын игеру құқығын мойындады. Бұл келісім Мәскеуде Каспий теңізі түбінің солтүстік бөлігін шектеу туралы екі жақты мемлекетаралық келісімге қол қою арқылы бекітілді.
Кейіннен Қазақстан мен Ресей Каспийдегі трансшекаралық кен орындарын бірлесіп игеру туралы уағдаласады. Ол үшін 2002 жылы президент Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин Каспий теңізінің солтүстік бөлігінің түбін межелеу туралы келісімге қол қояды. Тағы бір жылдан кейін теңіздің қазақстандық секторын игеру бағдарламасы іске қосылады. Қайраңдағы мұнай жобалары үшін жаңа мүмкіндіктер ашылады. 1997 жылғы қарашада Нұрсұлтан Назарбаевтың Вашингтонға сапары кезінде солтүстік Каспий бойынша өнім бөлісу туралы келісімге қол қойды. Оған ақ вице-президенті Альберт Гордон қатысумен Қазақстан Каспий шельфке қатысушы компаниялардың өкілдері қол қойды. Келісім бойынша солтүстік Каспий консорциумына қатысушы компаниялардың үлесі бөлінді. Мемлекеттік мүдделерді тиімді ілгерілету үшін 2005 жылы акциялардың 8,3%-ын сатып ала отырып, Солтүстік Каспий консорциумына Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы кіреді. 2008 жылы Қазақстан өзінің үлестік қатысуын 16,8%-ға дейін арттырды. Консорциум перспективалы құрылымдарды барлауды бастайды. Жер қойнауының негізгі барлаушысы сұңқар бұрғылау баржасы болды. Теңізде бұрғылау, әрине, құрлықтағы бұрғылаудан басқаша. Сондықтан, ұңғымаларды бұрғылауға мүмкіндік беретін баржа қажет болды. Сол себепті, сұңқар баржасы Каспий теңізінің суы таяз жерінде қолданылды. Қашаған жобасында жұмыс істеп жүріп, біз осындай санаттағы мұз жарғыштарды алғаш рет салдық. Ол таяз суда жұмыс істей алады. 99 жылы сұңқар баржасы суға түсірілді. Ал 2000 жылы қашаған кен орны ашылды. Тереңдігі 5100 метр болатын ұңғымадан мұнай атқылады. Консорциум бұл туралы ел басшыларына хабарлады. Содан кейін Нұрсұлтан Назарбаев қашаған мұнай және газ кен орнының ашылғанын ресми түрде жариялады. Біздің өтінішімізбен мұнайшылардың арасында қалыптасқан дәстүр жасалды. Делегациямен келген адамдардың бетіне блоктан алынған қашаған мұнайын жағып шықты. Олар облыс әкімі, министр, Қазақ Ойлдың президенті. Шаттыққа, қуанышқа толы сәттер болды. Қашаған сөзсіз елдің болашағы. Қашаған кен орны Каспий теңізінің қазақстандық секторы. Кен орнының ауданы 75-тен 45 шақырымға дейін. Тереңдігі теңіз түбінен 4200 метр төмен. Мұнайдың жалпы геологиялық қоры 38 миллиард баррельге, табиғи газ қоры 1 триллион текше метрден асады деп бағаланады. Қашаған жобаны іске асыруды қиындататын және көп қаржы салымдарын қажет ететін көптеген күрделі табиғи климаттық және геологиялық тектоникалық проблемалардың түйіскен тұсы. Каспийді игеру өзіндік қиындықтары бар күрделі жоба. Кәдімгі кен орындарында қысым қалыпты. 1000 метр тереңдікте, мысалы, қысым 10 атмосфера. 5000 метр деңгейінде 500 атмосфера. Мұнда екі есе көп. Өнімді қабат 4000 метрден астам тереңдікте орналасқан. Бұл тереңдіктегі қабаттың қысымы 780 атмосфера. Температура 100 градусқа жетеді. Күкірт сутектің мөлшері 16-18%-ға жетеді. Мұндай технологиялық ерекшеліктері бар қашаған бірегей кен орны болып табылады. Келесі мәселе, мұнай газының құрамында күкірт пен сутектің мөлшері тым көп. Бұл сонымен қатар игеру ісіне технологиялық қиындық туғызды. Кәдімгі темір көмір сутекпен түйіскенде әйнек сияқты болып кетеді. Балғамен ұрсаңыз, ол аз уақыттан кейін шашылып қалады. Көмір сутек улы зат. Кен орында жұмыс істеп жатқан адамдарға өте зиянды. Бұл кен орны теңізде орналасқан. Ал қыста оның бетіне мұз қатады. Тұтас солтүстік Каспийді алып жататын мұз айдыны. Бұл мұз алаңы қозғалмалы. Температураның айырмашылығы өте үлкен. -40-тан плюс 40-қа дейін. Біз жұмыс істеп жатқан теңіз аралдарында аумақтық су деңгейі
жыл сайын төмендейді. Және кемелердің қозғалысын тоқтата алатын нүктеге жету мүмкін. Жақында біз кемелер қозғалысын фарватер бойынша тереңдету, сондай-ақ аралдар арасындағы байланыс бойынша далалық жұмыстарды бастадық. А также сообщения между островами. Біз осындай жағдайларда жұмыс істеп жатырмыз. Жұмыс табысты жүріп жатыр. Десек те өзіміз белгілеген графиктен аздап кешігіп жатырмыз. Қашаған кен орнын алғашқы іске қосу 2013 жылғы қазанда агрессивті ортаның әсерінен құбыр жолдарында микро жарықтардың пайда болуынан сәтсіз деп танылды. Құбырларда қатып қалған бөліктерді түзетін, кернеу асындағы шытын ататын сульфидтер. Металды морт сыңғыш етеді. Бастапқыда құбыр дұрыс таңдалды, және жобалаушылар өз жұмыстарын дұрыс атқарды. Олар судың жылыстауы мүмкін екенін ескерткен болатын. Ақыр соңында 2014 жылдың басында бұл құбырларды Да аралынан болашақ зауытына дейінгі құбырды толығымен өзгерту туралы шешім қабылданды. Қазіргі уақытта Қашағанда инфрақұрылымның жүйелі тізбегі болып табылатын 5 жасанды үйінді арал салынды. Қазақстандағы қандай да бір кен орнын зерделеп, біз білмеген технологияларды ұсынған шетелдік компанияларға алғысымыз шексіз. Олар кен орындарын мұқият зерттеді. Осы кен орында қолдануға болатын жабдықтарды сол уақытта біледі. Қашаған жобасында бүгінгі таңда басты арал Да аралы. Бұл газды бөлу, мұнай дайындау және тағы да басқа бойынша барлық жабдықтар орналасқан басты өндіру орталығы. Мұнда ұңғымалық шикізатты өңдеуге арналған орталық кешен орналасқан, мұнай мен газды бөлуге арналған жабдық, газды сусыздандыру қондырғысы, шикі газды резервуарға айдау қондырғысы және басқару жүйелері. Аралдарда орнатылған жабдықтардың бәрі бұрғыланған ұңғымалар, ұңғыманы жайластыру, ұңғыманың ішіндегі жабдықтар, ұңғыманы айдау жабдықтары, сағалық жабдықтар. Да аралында орналасқан газды айыруға, суды айыруға, тіршілікті қамтамасыз етуге арналған жабдықтар. Мұның бәрі заманауи құрылғылар. Да аралынан мұнай және газ фракцияларына бөлінген көмірсутектер жерүсті кешеніне, болашақ зауытына жеткізіледі. Мұнда бастапқы дайындықтан өткен мұнай тауарлық күйге жеткізіледі. Ал тазартылған газ теңіз және жерүсті кешендерінің ішкі отын қажеттіліктері үшін пайдаланылады. Бұл жабдықтың беріктігі бойынша көп дау болды. Бірақ Да аралында да, болашақ зауытында да жабдықтар өте жақсы нәтиже көрсеткенін қуана-қуана айтқым келеді. Так и на заводе Болашақ показала себя очень хорошо. Қашағанда шикізатты коммерциялық өндіру 2016 жылы басталды. Мұнайдың бірінші партиясы Каспий құбыры консорциумының мұнай құбыры мен Қазтрансойл акционерлік қоғамының құбыр желісі жүйесіне, ал тауарлық газдың бірінші партиясы Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамының магистралдық жүйесіне жөнелтілді. Қашағанда жылына 15 миллион тонна мұнай өндіріледі. Игерудің бірінші кезеңінің шығындары 55 миллиард ақш долларын құрайды. Өндірістік инфрақұрылымның сәтті іске қосылуына қарамастан, экологиялық қауіпсіздік мәселелері әрқашан бірінші орында болады. Мұнайдың төгілуіне байланысты жағдайларға ден қоюға біздің дайындығымызды атап өту өте маңызды. Осыған байланысты біз құрлыққа орналасқан екі база салдық. Бұл базаларда арнайы оқытылған 100 маман жұмыс істейді. Олар жыл сайын біліктілігін арттырып отырады. 2021 жылдың қазан айында президент Қасым Жомарт Тоқаев Каспийді жерүсті көздерінен және құрлықта жүзеге асырылатын қызмет нәтижесінде ластанудан қорғау жөніндегі хаттаманы ратификациялау туралы заңға қол қойды. Қазақстанда мұнай саласының дамуы кезінде ел экономикасындағы ең ірі өнеркәсіптік актив Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы болғанын атап өткен жөн. Қазмұнайгаз біздің экономикамызда шешуші рөл атқаратын саланы дамытуға зор үлес қосты. Қазмұнайгазда қазақстандық мұнайшылардан құрылған мықты команда болды. Олар оператордың жұмысын тежемей, жылдам шешім қабылдап отырды.
Азмұнайгаз бір жағынан жер қойнауын пайдаланумен айналысатын серіктес ретінде қызмет етсе, екінші жағынан ол үкіметке тікелей шығатын серіктес. Партнер, который имеет прямой выход правительства. Қазмұнайгаз қызметі геологиялық барлаудан бастап мұнай және мұнай өнімдерін өңдеуге және сатуға дейінгі барлық салаларды қамтиды. Бүгінгі таңда Қашағанда да, теңіз бен Қарашығанақта да инвесторға арналған интеграцияланған ең қуатты компаниялардың бірі. Қашағанды игерудің арқасында еліміздің өнеркәсіп секторы дамып келеді. Қазақстандық қамту үлесі 50%-дан жоғары. 2600 отандық компания 1,5 миллиард долларға өнім жеткізіп, сервистік қызмет көрсетеді. Қазақстандық қамтудың жалпы көлемі 15 миллиард ақш долларынан асады. Қазақстан Каспи жобасын дамыту жөнінде шешім қабылдап, іс жүзінде мультипликативтік нәтижеге қол жеткізді. Егер статистика туралы айтатын болсақ, жалпы көрсеткіш 55%-ға жетті. Бұл рекордтық көрсеткіш. Біз мұндай нәтижеге қол жеткізген емеспіз. Біз машина жасау орталығын құру. Өндіруші үшін бәсекелестік негізінде тендерлерге қатысып, келісім шарттарды ұтып алу үшін инвестициялық жағдайлар жасау туралы шешім қабылдадық. Бірақ консорциумның басты активі, оның материалдық емес капиталы, жоғары білікті мамандар мұнай-газ саласын ілгерілетіп отырған негізгі өзек. Бірақ ең бастысы, өз кадрларымызды тәрбиелеу, өмір салтын өзгерту, дәстүрлерді өзгерту, және нарықтық жағдайларға бейімделу. Сапалы кадрларды даярлау консорциумдағы нөмір бірінші мәселе. Жоғары білікті жұмысшыларды даярлаудың маңыздылығы өндірістік процесті ұйымдастырудан кем емес. Біздің жас мамандар оқыды. Тағылымдамадан өтті. Батыста жұмыс істеді. Батыс техникасымен жұмыс істеуді үйренді. Батыс технологиясын меңгерді. Нәтижесінде бүгінгі таңда Қазақстанда тек қана жұмыс істеп қана қоймай, сонымен қатар өндірісті басқара алатын көптеген қазақстандық мамандар бар. Бүгінгі таңда көптеген жобалардағы өндіріс командирлері біздің мамандар. Тәуелсіздік жылдары ел бюджетіне мұнай-газ саласынан тұрақты табыс түсіп тұрды. Әлеуметтік инфрақұрылым объектілерін салуға арналған инвестициялар Қазақстанның өңірлері арасында, әсіресе Атырау және Маңғыстау облыстар арасында біркелкі бөлінді. Әлеуметтік инфрақұрылымдық жобаларға 800 миллион ақш долларынан астам қаржы аударылды. Мектептер, балабақшалар, спорт нысандары, ауруханалар, жолдар салынды, қалалар мен кенттер газдандырылды. Бұл жобаның бірегейлігі де сол. Өндірісі жақында ғана басталғанына қарамастан, консорциумның қатысушылары алған әлеуметтік міндеттемелер өте зор үлес қосты. 600 миллион долларға жуық жобалар жүзеге асты. Бұл осы компаниялардың ұзақ уақытқа келгенінің кепілі. Әрбір келісім шартта, теңізде, Қашағанда, сол сияқты Қарашығанақта, біз қандай да бір өңірді әлеуметтік дамыту үшін талап етілетін жобаларды қаржыландыру мәселесін қарастырдық. Қашаған несімен ерекшеленеді? Жаңа ашылулармен бе, әлде білімімен бе, ғылыми және инженерлік ойлауымен бе, жеңіп шыққан қиындықтармен бе, әлде биік міндеттерге деген құлшынысымен бе, әркімнің өз жауабы, өз биігі және келешектен күткен үміті бар. Қашағанның бірегейлігі бірінші кезекте оның қорларында. Қашағанның қорлары дүниежүзілік кен орындарының үштігіне кіреді. Олардың ішінде осы бір кен орны бізде. Біздің компанияның ақша ағынын қазір әлемдегі алғашқы 500 кәсіпорынмен салыстыруға болады. Қор бойынша біздің кен орны әлемдегі ең ірі 10 кен орынның біріне айналды. Оның геологиялық қоры 2 миллиард тонна мұнайды құрайды.
әлемдегі ең ірі 10 кен орнының бірі болып табылады. Қашағанның потенциалы огромный. Қашағанның әлеуеті өте зор. Айта кету керек. Біз қазір дамудың эксперименттік фазасындамыз. Айталық, бірінші фаза. Сіз білесіз бе, жоқ па? Әлі екінші фаза. Үшінші фаза бар. Және бұл жерде Қашағанда тәулігіне 1 миллион және одан да көп баррель көлемінде мұнай өндіру туралы сөз қозғалып отыр. Ең қызығы, қазақстандық инвесторларда ақша салуға дайын отыр. Және біз нарықта белгілі бір ауытқушылық болса да, перспективалы емес болып көрінетін учаскелерге қызығушылық пен сұраныс көп болатынын көріп жүрміз. Мен мұнай саласын қалай сипаттар едім. Бірінші кезекте оны адамдармен сипаттауға болады. Яғни, осы жылдары бұл салада теңізде, құрлықта, тұзды ұңғымаларда және тағы да басқа жерлерде еңбек ете жүріп, бай тәжірибе жинаған. Сауатты әрі білікті өз ісіне шынайы берілген жүздеген маман өсіп шықты. Нефтяник. Яғни, біздің елде мұнайшы абыройлы мамандық. Екіншіден, бұл сөздің мағынасы мәні терең. Ол еліміздегі аса терең білім мен бай тәжірибені білдіреді. Мұнай саласының болашағына келер болсақ, бұрғылау қондырғысынан бастаған және компания басшысына дейін өскен мұнайшылардың ұрпағы үшін болашақ қашанда практикалық және іскерлік сипатта болады. Біз жасыл энергетикаға көшіп жатырмыз деп қанша жерден айтсақ та, әзірше біздің еліміздің басқада көптегі мұнай өндіруші елдердің экономикасы дәл осы мұнай мен газ өндіруге негізделген. Қазақстанның мұнай-газ өнеркәсібінің болашағына келетін болсақ. Шын мәнінде, бүгінгі күні көптеген пікірталастар жүріп жатыр. Париж хаттамасы бар. Қазақстан оның бір бөлігі болып табылады. Парниктік газдар шығарындыларын азайту бойынша талаптар бар. Менің жеке пікірім бойынша, Қазақстанның мұнай өнеркәсібінің болашағына алаңдаудың қажеті жоқ. Кем дегенде, газдың рөлі артады. Мұнай кем дегенде, 2050 жылға дейін сұраныста болады. Оуал жоға себеп жоқ. Каспий маңындағы ойпатта, мұнай шығаратын құрылымдар әлде бар. Мұны геологтар айтып отыр. Тек оларды табу керек. Еуразия жобасы да бар. Онда Қуандықов, Қарабалин жұмыс деп жатыр. Олар осы жобаның авторлары. Бұл іске асады ма жоқ па, тек бұрғылаудың нәтижесінде білуге болады. Қазэнерджи форумында осыдан 5-6 жыл бұрын жарияланған Еуразия жобасы терең горизонттарда шуға бағытталған. 2021 жылдың 1 наурызынан бастап, Еуразия жобасы өз жұмысын бастады. Қазір барлық геологиялық геофизикалық материалдарды жинау, заманауи технологиялар мен әдістермен қайда түсіндіру жүріп жатыр. Біз оны болашақ ұрпақ үшін ашамыз. Мұнай таусылғанда, Қазақстанда жаңа мұнай кен орындары болады. Новые нефтяные, так сказать, месторождения в Казахстане. Қарашығанақ. Қашаған. Тәуелсіз Қазақстанның символы. Алғашқы ашқан геологтардың, мұнайшылардың, инженерлер мен жұмысшылардың еңбегінің нәтижесінде экономиканың дамуы мен мемлекеттің материалдық әл-ауқатын қамтамасыз ететін маңызды кен орындары ашылды. Біз үшін бұл тарихтың маңызды беттері. Мұнайшылардың қазіргі буыны үшін бұл жаңа горизонттарды талап ететін абыроймен орындалған жұмыс.